Сәлеметсіз. Сәлеметсіздер. Қош келдіңіз. Бәрі дайын шығар? Бәрі дайын. Шолпан Маратқызы екеміз фуршет әзірлеп қойдық. Жарайсыңдар. Бірақ балалар мен қонақтар бұл шараны үнемі болады деп ойлап қалмасын. Бұл ашық есік күн. Әрине, мен де солай айттым. Қош келдіңіз. Бірақ балаларды алдай алмаймыз ғой. Иә. Балалар үшін бүгін бір қиын күн болайын деп тұр. Бірақ соның ішінде бір балаға мүмкіндік туса, жақсы болар еді. Әрине. Үлкендері түсінеді ғой, бірақ кішкентайлары бізді шынымен әкешіміз алып кетуге келді деп ойлайды. Сондықтан, Шолпан Маратқызы, әрі қарай не істейтінімізді алдын ала ойластыруымыз керек. Артық эмоция туғызбау үшін. Жақсы. Мен қазір келем. Әлима, сен кішкентайлардың қасына бара тұршы. Жақсы. Еламан, ақыр келіпсің ғой. Рахмет саған. Шыны керек. Сені қолдауға келдім деп айта алмаймын. Неге олай дейсің? Екеуміз келісіп едік қой. Сонда біздің қызды ұмытқың келе ме? Неге олай дейсің? Еламан, біз бар болғаны, тағдыры қиын, тастанды баланы отбасылы етуге мүмкіндік беріп отырған жоқпыз ба? Жарайды, уайымдама. Барып жұмысыңды істей ғой. Жарайды, онда жүр. Таңсұлу Омарқызы, танысып қойыңыз. Менің жолдасым Еламан, ал мына кісі менің бастығым, балалар үйінің директоры Таңсұлу Омарқызы. Танысқаныма өте қуаныштымын. Рахмет. Әлима қайда? Әлиманы сенің орнына кішкентайлардың қасына жібердім. Еламан, төрлетіңіз. Рахмет. Қалай ойлайсыз, менің қасына барғаным дұрыс па? Менің ойымша ер азамат шешімді өз қабылдау керек. Шолпан, бәрі жақсы болады. Алаңдама. Айналайын анашым. Қандай жақсы әлемде мейірімді көзіңе қызығады әр бала. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Менің есімім Алима. Осы жердің тәрбиешісі болам. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, маған қойсаңыз болады. Алима апай, бізге тәттілер жіберуге болады ғой, ха? Рүстем, сен дәрігердің айтқанын ұмыттың ба? Тәтті жесең тісіңе құрт түседі. Сосын тісің ауыратын болады. Мен біреуін ғана жеймін ғой. Рүстем,
сен одан да далаға шығып, балалардың барлығы осы жаққа кірді ма қарап келші. Қане, жүгір. Не деген тап-тап деді өзі жасығаншада. Сіз мені дұрыс түсіндіңіз. Балалар тәттіні онсыз да көп жейді. Түсінемін ғой, бірақ жасын айтпадыңыз ғой. Жасы онда. Ата-анасы бар ма? Рүстем әлеуметтік жетім. Оның әкесі де, шешесі де ата-ана құқығынан айырылған. Өкінішке орай, маскүнем мен нашақорлар. Түсінікті, ескерткеніңізге рахмет. Алан, қарадым. Ешкім жоқ, бәрі кірген сияқты. Рүстем, жүрекеміз жасырынбақ ойнайықшы. Жасырынбақ? Қазір ма? Иә, не болыпты? Жүрекеміз тығылып қаламыз. Кімнен тығыламыз? Бәріне. Жүрек. Марат қызы, спортзалдың қосымша кілтін көрмедіңіз бе? Күзетшіден сұрап көрсеңізші, Әлима, менің күйеуімді көрмедіңіз бе? Көрген жоқпын. Ойын бөлмесін қарадыңыз бе? Қарадым, ол жерде жоқ. Қайда жүр екені? Ыңғайсыз кезде келгенімді білемін. Уақытым тығыздау еді. Не айтқыңыз келбеді, айта беріңіз. Балалар тағамының көтерме саудасымен айналысатын білесіз. Біздің балалар 3 жастан асып кеткен, сондықтан мекежаймен шатасып кеткен сияқтысыз. Босқа келдің ба? Сәлеметсіз бе, таңыз Омар қыз? Сәлеметсіз бе, Болат Сәкенұлы. Кешіріңіз. Әй, балақай. Бері кел. Маған айтасыз ба? Саған, саған. Есімің Қанат емес пе? Иә, солай дедік, Қанат. Тегің Қойшыбаев па? Иә. Қойшыбаев. Әкеңнің аты Ерғали емес пе? Сіз кімсіз? Әкеңнен айнымай қалыпсың, тура өзісің. Мен сенің әкеңнің туған інісі болам. Сенің ағаң Мәлік. Аға? Сен іздеп жүргеніме 10 жыл болды ғой. Құдай, осында жүр екенсің ғой. Бұл туған ағамның баласы ғой. Құдайдың құдіретін қарашы. Кіріңіз. Аға Мерғали, ол туылғанда бақилық болып кетіп еді. Жеңгемізге қолымыздан келгенше көмек көрсетіп жүрдік. Айша анасы ғой. Бірақ өзімен өзі жоқ болып кетті. Көшіп кетті де, не байланыс жоқ. Қанаттың балалар үйіне алып кеткенін бір жылдан кейін білдім. Іздеп-іздеп ақыры табылды ма? Түсінікті. Сонда анасы қайда қазір? Ешкім білмейді. Бірақ егер де анасы ата-ананың құқынан айырылмаған болса, үлкен мәселе туындауы мүмкін. Оның бәрін түсінемін. Рұқсат болса, бауырымды алып кетейін. Асықпаңыз, Мәлік Асқарұлы. Ережелері бар дегенде? Оның бәрін түсінемін. Уайымдамаңыз. Қанат, сен не дейсің? Шын айтсам, туысқандарымның барын білмеппін. Мәлік Қасқарұлы, бұл үлкен жауапкершілік екенін түсінесіз ғой? Әрине түсінемін. Өзімнің 4 балам бар. Бірақ бәрі қыздар. Менің қарындастарым бар ма? Бар болғанда қандай? Сен маған үлкен көмек болар едің. Үй үлкен,
Орын бар. Демек сіз бізге бекер келмеген екенсіз ғой. Ой, менің қалай қуанып тұрғанымды білсеңіз ғой. Түсінем. Қанат, сен достарына бара тұрш. Біз ағам мен екеуміз дұрыстап сөйлесіп алайық. Алысқа кетпе. Соның есемі сөйлесіп алам, қалды ма? О! Біздің жолы болыс, жігіт келді аға. Ас болсын. Томпақ, сен үшін қуаныштымыз. Тосқандарым болған жақсы ғой. Рахмет, жігіттер. Шыны керек. Бір жағынан қорқып та тұрмын. Оны танымайым ба? Үй! Сенің туған әкең інісі емес пе? Қандарың бір. Қуанбайсың ба? Сендерші. Сендер тастап кеткім келмейді. Томпақ. Егер маған бір туысқаным келсе, мен балалар үйінен зытып кетіп жүрдім. Қайта сен отбасымен бірге тұрасың ғой? Шыны керек. Мен үмітімді әлдеқашан үзгем. Томпақ, сен не жалғалы тұрсың ба? Кән, кән, күл, күл, күл енді. Бұл енді? Қара, қара. Анау жылайын деп жатыр. Ойлайындаршы. Менің төрт қарындасым бар екен. Қой? Қонаққа барамыз ба? Да? Білеш, күйеу болам болса, е? Е, саған. Не істеп жүр? Алима Айдар қызын көргендерің бар ма? Жоқ. Одан да Тансұлу Омар қызынан сұраңыз. Кіреберісте тұрған шығар. Сәке қалайсыз. Мен Алимамен сөйлесейін деп едім, таба алмай жүрмін. Жағаны осы жерде жүрген? Жүріңіз бір кездейік. Рахмет. Төрт қарындасым бар дедің ба? Біреуін біш? Әді, қош. Жыныма тимей. Төрте қойым мен? Бірақ Сәрсенбай қызға жылы жымиды да? Былай деді. Алтын қыз, мен сені ешқашан тастап кетпеймін. Біз бірге кетеміз. Жылы сөздерің үшін рахмет, Сәрсенбай, деп алтынға жауап берді. Тыныштық па, Шолпан Маратқызы? Күйеуімді таба алмай жүрмін. Бәрі бірін-бірі жоғалып жүр әйтеуір. Барлық жерді қарап шықтым, еш жерде жоқ. Кетіп қалған шығар енді? Қалай кетіп қалады, көлігі тұр. Қай жерде жүр екен, а? Алима да сол жақта шығар, қарап көрейін. Мынау залдың есігін кім ашып кеткен? Бірақ сіз арманымыздың орындалмауы мүмкін екенін айттыңыз ғой. Егер олай болмаған күннің өзінде де жалмауыз кемпір ұстап алса құрыймыз. Ұстап алмаса да тоңып өліп қалуымыз мүмкін. Демек көктемді күтеміз. Көктем келген соң бірге қашып кетеміз деді. Ертегі айтуға бір түрлі орын таңдап алған жоқсыздар ма? Бүгін адам көп болды ғой. Сол үшін мұнда тығылып қалдық. Алима Айдар қыз екеміз тығылмаш ойнап жүрміз. Дұрыс, дұрыс. Айтпақшы, Алима Айдар қызы, сізге қонақ келіп тұр. Қайырлы күн. Қалыңызды білейін деп келдім кешегі жағдайдан кейін. Рахмет, менде бәрі жақсы. Рәсем, сен ана жаққа барып ойнайтыншы қане. Жүре ғой. Үлкендер сөйлесіп алсын. Алима,
сізді кешеден бері ойлап жүрмін. Сізді емес айтқым келгенін, кешегі жағдайды. Көмек қажет емес пе? Қандай көмек? Кешегі адам келіп қалса, зияны тимей ма деп. Сіз сол күйі арыз жазбадыңыз ғой. Қанат, мен сені жақында алып кетемін. Жарай ма? Ертең не арғы күні? Директорларың қандай құжат керегін айтты? Мәлік аға, бірінші үйіңіздегілермен ақылдасып алғаныңыз жөн сияқты. Мен ұнамай қалсам ше? Ой, кімге ұнамауы мүмкін? Сен менің туған ағамның баласысың ғой. Қайта қуанады бәрі. Шынымен солай болса, онда жақсы. Болды, мәселе шешілді. Ертең тағы келемін, сөйлесеміз. Ана кісі кім? Ол менің ағам. Ағаң ба? Қандай жақсы. Я Таңсұлу Омарқызы. Қалай жоғалып кеткені? Қайда жоғалып кетті? Жақсы, күзетке ескертемін. Апай, кім жоғалып кетіпті? Кіші топтағы Мәриям жоғалып кетіпті. Мәриям? Иә. Мен оны бағана бір ағаймен көрдім ғой. Қандай ағай? Қолынан жетектеп, балалар ойнайтын алаң қалып кетті. Мына жаққа қарай ма? Әне жүр ғой. Сізге рахмет әрине. Бірақ енді қалай өмір сүретінімді білмеймін. Иә. Қиын жағдай. Мұның бәрін сізге не үшін айтып отырмын? Айтпақшы, сіз неге келгеніңізді айтпадыңыз ғой? Егер ресми түрде айтатын болсам, сіз арыз жазасыз ба, жоқ па, соны білуге келдім. Шынымды айтсам, өзім білмеймін. Мүмкін сізді көргім келген шығар. Жақсы, күніңіз сәтті өтсін. Тоқтай тұрыңыз. Жалған неке жайлы сұрайын деп едім, түк түсінбедім. Ол қалай сонда? Ахашға барып қол қоямыз, болды. Баланы асырап алған соң, тура солай ажырасамыз. Оп оңай ма? Лайықты адамды табу сіз айтқандай оңай емес. Сонда жалған некеге келісім беретін кез келген азаматқа үйленуге дайынсыз ба? Кез келген емес әрине, тек сенімді адаммен ғана. Ал маған сенесіз ба? Сізге мен? Көмегімді ұсынсам қабыл аласыз ба дегенім ғой. Бірақ не үшін көмектесіңіз керек? Жұмысым сондай, адамдарға көмектесемін. Бірақ мынандай жағдай бірінші рет болып тұр. Көп рахмет, Сәбет, бірақ мен бұл ұсынысыңызды қабылдай алмаймын. Ахашға үлгерсек, бүгін көмектесуге дайын. Мария, мықтап ұстан. Құлаққама. Абайлап жүр. Абайлап жүр. Кел. Кел. Опа. Қалай, жақсы ойнадың ба? Кел, әткенше, кел. Опа. Опа. Еламан? Шолпан, Мәриямды бірден таныдым. Қызымыз екенін бірден білдім. Еламан аға, сізді мені анам екенін айтты, ал ол өз мені әкем екен. Сізде жоғалып кетіп табылдыңызда. Жаным сол, иә, біз табылдық.
Алтыным. Біздің ұлымыз қайда? Ой, Рүстем қайда дегенім ғой. Далаға шығып кеткен. Ұлымыз дедің? Иә, мен жаңа ғана Алима Айдар қызына ұсыныс жасадым. Өтінем, ештеңе сұрамай ақ қойыңыз. Алима, мен сен үшін қуаныштымын. Алима Айдар қызы, маған келіп кеттіңізші. Сіз де болады Сәкен ұлы. Жақсы болды ғой, екеуміз туралы айтам. Мен Рүстемді тауып келем. Ятында тұрмын. Салтанат, сенімен кездессем бе деп едім. Бір шаруам бар еді. Иә, 5-6 минут жетеді маған. Жақсы. Мынаған не оқып қалды? Мұнда не жоғалттың? Сендермен жұмыс істегім келеді. Сен онсыз да тапсырыс жеткізуші болып жұмыс істедің ғой. Не жетпейді саған? Ақша. Маған көп ақша керек. Ал сен полицейлердің құйыршығы болып шықсаңшы. Мен үшінші балалар үйінен тексерсем болады. Біздің немен айналысатымызды білесің бе өзің? Снюстарды орап ақымақтарға өткізесіңдер. Ей, ақымақтарға емес, сатып алушыларға де. Тұтынушыларды құрметтеу керек. Мен құрметтейтін болам. Мен ал құрметтеймін. Жақсы. Бірінші рет көр. Қалған сосын ойланамыз. Бүгін бір отбасы бірден үш баланы асырап аламыз деп жатыр. Мариямды, Қанат пен Емранды. Енді көп емес десе де шүкір. Бұл бастамасы ғана көресіз остан жабылғанша тағы да 3-4 баланы асырап алады. Кешіріңіздер, кешіккенім үшін. Кел болады. Құлып бұзылып қалыпты. Үшеу емес, 4-еу деңіз. Енді Рүстемді де тізімге қосуға болады. Айтпақшы. Өзімде бүгін осы туралы сізбен сөйлесейін деп отырғам. Бүгін біреу сіздің үстіңізден шағымдады. Айту бойынша сіз балаларымен сөйлесуге кедергі жасапсыз. Мен балалармен емес, тек Рүстеммен ғана. Алима Айдар қызы, мен сізге ескерткен болатынмын. Иә, бірақ мен тұрмысқа шығу жағын шешіп қойдым. Енді Рүстемді асырап алуға ешқандай кедергі жоқ. Күйеу жігітіңіз рұқсат бере ме? Иә. Ол кісімен сөйлесуге бола ма? Әрине, ол да осында. Жақсы. Онда қазір барып, күйеу жігітіңізбен осында келіңіз. Дәл қазір. Жақсы. Ондай болса, боссыздар. Сәбит мені таң қалдырды. Мені де. Оған сенуге бола ма, қалай ойлайсыз? Асырап алу сенің ойың. Оның көмектесіп келеді. Білем ғой, бірақ қорқам.
Мен оны танымаймын да. Негізі, Сәбит жақсы жігіт. Шынымен көмектескісі келетін сияқты. Солай болса екен. Бір жағынан енді сендер шынымен үйленейін деп жатқан жоқсыңдар ғой. Иә. Үлкендер таңдау жасағанда қателесуі мүмкін. Ал балалар ешқашанда қателеспейді. Жақсы болады сәкен. Тәуекел етіп көрейін. Рүстем, паста. Соқ. Жарайсың. Сәбит. Бізбен Таңсұлу Омарқызы Рүстем жайлы сөйлескісі келеді. А, иә. Мен дайынмын. Ойнай беріңдер. Бірақ біз ештеңе ойлап тапқан жоқпыз ғой. Не деп айтсақ болады екен? Ештеңе ойластырудың қажеті жоқ. Қалай бар, солай айтайық. Шамамен қалай болатынын біліп тұрған сияқтым. Бәрін балықтырып жүр. Бірдеңе жоғалттың ба? Жоқ, телефонын құлатып алғам ғой. Онда не жүрсің? Қызымды күтіп тұрмын. Қанша уақыт болды күткеніңе? Бір сағат болып қалды. Қыздарды 15 минуттан артық күтпе. Әйтпесе өмір бақи күтіп жүресің. Рахмет. Болықтарыңа өздерің батыңдар. Кіріңіз. Біз келдік, Таңсұлу Омарқызы. Сәбет, не болып қалды? Сіз менімен Рүстем жайлы сөйлесем депсіз ғой. Сіздің оған қандай қатысыңыз бар? Біз оны асырап алу жайында сұрайын деп едік. Мен Әлиманың күйеуімен сөйлесуім керек. Енді сол мен ғой. Әлима, сіздің күйеуіңіз Дәурен емес пе еді? Біз онымен ажырасып кеткенбіз. Сонда тез арада басқа біреу тауып алдыңыз ба? Бәрібір емес пе, Таңсұлу Омарқызы. Бастысы, мен асырап алудың мәселесі бойынша тұрмысқа шығайын деп жатырмын. Бұл үлкен жауапкершілік. Егер бала бірдеңке ұшырап қалатын болса, оның соңы жақсылықпен бітпейтінін білесіңдер. Сондықтан ойлануға кеңес берем. Сіз маған сенбей тұрсыз ба, әлде Сәбитке ме? Күмәнім бар. Таңсұлу Омарқызы, енді біздің ниетіміздің түзу екен қалай дәлелдей аламыз сізге? Маған ешнәрсені дәлелдеудің қажеті жоқ. Мен Рүстемнің бақытты болғанын қалаймын. Біз оны бақытты етеміз. Әріптестер, әрине, мен сендердің шешімдеріңді сыйлаймын. Жақсысыз екенін де білемін. Бірақ сонда да қатты асығыс сияқты. Бұл әңгімеге екі аптадан кейін оралайық. Екі аптадан кейін тым кеш болып кетуі мүмкін. Әлима, мен сізді бала асырап алу үшін қолымнан келгенін жасаймын. Бірақ бұл сынақ мерзімі маған емес, сіздерге керек.
Жарайды, солай ақ болсын. Бірақ біз Рүстемді кез келген уақытта алып кете аламыз ғой. Егер де күн тәртібіне кедерік келтірмесе, әрине болады. Жақсы, рахмет. Жарайды, бара берсеңіздер болады. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сәлем, Салтанат. Кішкене күте тұр, аяқтап қалдым. Өзгерген түгім жоқ. Нем өзгеру керек? Мен арамыздың соншалықты қашан суығанын білгім келеді. Енді бұл әңгімен не керегі бар? Айтшы, бәрібір өткенді қайтара алмаймыз. Сен шынымен ажырасың керемі? Өзің таңдау қалдырған жоқсың, болады. Кеше сен мен дұрыс түсінбей қалдың. Сен де жалғыз болған жоқсың. Иә. Тимур мен болдым. Болады, шынымды айтсам. Тимур менің көңілімді табу үшін қолынан келгеннің бәрін жасап жатыр. Мен бірақ сонда да оған бой бермей келе жатым. Түсінесің бе? А? Сенің мына көзіме шөп салдың деген сөзің менің жаныма батады. Сол үшін де ажырасқым келеді. Күдік бар жерде неке болмайды. Білесің бе соны? Сен сылтау іздеп тұрған сияқтысың. Сенің де оңып тұрғаның шамалы. Жарайды. Кейін ашуымыз басылған соң сөйлесеміз. Не болды, Салтан, тұрсың? Ха? Басым айналып. Не болды? Жүрегім қысылып барады. Тұр, тұр, тұр. Жұрдық па? Ауа жетпей бара жатыр. Мен қазір көмек шақырайын. Әй, кім бар көмектесетін? Шынымды айтсам, сізді бұл жағдайға араластырғаным үшін қатты ұялып тұрмын. Ондайды ұмыт. Өзім көмектесемін дедім ғой саған. Егер бас тартамын десеңіз, әлі де кеш емес. Жоқ. Бұның соңы немен бітетін өзіме қызық болып тұр. Сонда сізге бұл жағдай жай ғана қызық болып тұр ма? Жаман ойламай ақ қой. Сосын бір-бірімізге сендей берейікші. Қалыңдықпен кеу жігіт секілді сөйлесе берейік. Жарайды. Бір жерге барып тамақтан келісім шартты талқылап алу керек еді. Рүстем мен бе? Ол да жүрсін. Бірақ бұл сізге не үшін керек? Шынымды айтсам, сені бір көргеннен кездесуге шақырғым келіп жүрген. Бірақ ол кезде кеу жігітің болды. Ал қазір ол жоқ. Кеш қасқа қалай қарайсың? Бірақ мен 9-ға дейін жұмыстамын. Жақсы. Мен 9:15-те тұрақта күтем. Рүстем мен бірге шығамыз. Да, кешке көрісеміз, ә? Салтанат! Салтан, саған не болды? Білмеймін. Басым айналып жатыр. Мұнда не болған? Сен оған не айттың? Не болды? Біз жай сөйлесіп болды. Тимур бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Ойымдама. Сен қозғалма. Отыр. Терең демал. Салтанат, менің көмегім керек пе? Сен сізді қарайласатын адам бар. Қалай болды? Бұрын соңда бұндай болып бет? Жоқ. Салтанат, саған тексерілу керек. Бұндай мен ойнауға болмайды.
Мен ағаштың артында тұрдым. Не деген естімедің бе? Есте алмадым, алыста тұрды өйткені. Кім келіп көріп келші? Тауар орнында. Сен ешкім байқап қоймады ма? Жоқ. Бірақ іздеуге кірісетін тірі өлікті көргім келіп тұр. Жасырылған жер менттердің қасында орналасқан. Ешкім іздемейді, уайымдама. Бұл тексеріс болған. Тауаршы. О, жайын сен ақжелкен болатын. Әлде саған шын снюс беріп жібереді деп ойладың ба? Айтпақшы, ментпен не туралы сөйлестің? Не істеп тұрғанымды сұрады. Қызымды күтіп тұрмын деп айттым. Күлді де оларды ешқашан күтпе деп кетіп қалды. Болды ма? Иә. Yeah. Өзің тапқыр екенсің. Келесі де есіңде болсын. Адам қарасы көп жерге жасырушы болма. Егер тауар иесіне жетпей қалатын болса, сенің ақшаңнан ұстап боламыз. Түсінді ме? Мен қанша алам? Асықпа. Сен сынақ мерзіміндесің әлі. Кешке тауарларды таратып бастайсың. Біз саған мекен жайды береміз. Бұл тағы да сынақ па? Жоқ. Жұмыстан ерте келіпсің ғой? Иә, ерте жіберді. Мазам болмай кішкене. Не болды? Білмеймін. Басым айналып, жүрегім айнай береді. Шаршағансың ғой. Саған демалыс алу керек. Әй, осы сенің аяғың ауыр емес пе? А? Жоға, апа қайдағын айтпаш. Онда тұрған не бар? Мен жасым 42-де ғой, апа. Әй! Сенің әжең мені 52-сінде босанған. Олай болуы мүмкін емес, апа. Я, Тимур, бірдеңе болды ма? Салтанат, сенің талдауларыңды алдым. Саған қалай айтарымды білмей тұрмын. Аяғың ауыр демеш. Өзің біледі екенсің ғой. Сен рас айтып тұрсың ба? Я, рас. Алты апта болған. Тимур, мен саған кейін хабарласам, е? Менің айтқаным дұрыс болды ма? А? Неге тапсырыс бересің? Маған шай, сосын грек салаты болса болды. Қарның ашып тұрған жоқ па? Жоқ, біз балалармен тамақтанып алғанбыз. Оның үстіне мен кешкісін тамақтанғанды ұнатпаймын. Дұрыс, дұрыс. Ал бізге онда екі паста және шай аламыз, е? Сонымен, Сәбит, екеуміздің арамыздағы келісім шарт бойынша. Бұл не? Сақина. Не үшін? Жай, бұрынғы қызым қайтарып берді. Қалжыңдайын. Анамнан ала тұрдым уақытша. Бәрі өтірік болғанымен некедеміз ғой. Сәбит, бұл міндетті түрде болу керек па? Шынды айтсам, менде мұндай жағдай бірінші рет. Оның үстіне бәрі дұрыс болу керек деп шештім. Мен сіздің қасыңызда ыңғайсызданып тұрмын. Бірақ сіз бәрін шынайы түрде қабылдап жүрген сияқтысыз. Ал сенші, осыға дейін тұрмыс құрдың ба? Жоқ,
бірақ... Сәбит, біз бәрі-бір үйленіп жатқан жоқпыз. Қолыңды бола ма? Әдем екен. Анаңыздық ме? Иә. Yeah. Бәрі біткен соң, міндетті түрде қайтарып берем. Керек емес. Ол анамның саған деген сыйлығы. Оның үстіне ол кісі біздің шарт бойынша үйленіп жатқанымызды біледі. Тыңдап тұрмын. Заур сен бе? Сен енді менімен соттасайын дедің бе? Жарайды, өзің біл. Ақыр келген екенсің ғой. Келдім. Қорқпайсың ба? Сот мұны кейінге қалдырмайды. Заңмен жауап беретін боласың. Әділ жазалайтын шығар. Түрмеден де қорқпайсың ба? Заур, сен мен неге қорқытып тұрсың? Соттасқың келе ме? Жүр. Күте тұрайық. Заңгер келсін. Онда мына қара тізіммен танысып шығатын уақытың бар екен. Қандай қара тізім? Шағын несиемен айналысатын ұйымдардың тізімі. Ішінде сендер де барсыңдар. Солай де. Лицензияларың бір жыл бұрын күшін жойған. Демек сендердікі заңсыз. Сонымен заңгерді күтеміз бе? Әлде өз жолымызбен кете береміз бе? Болат, мен саған әлі көрсетем. Сөз берем. Қолынан келгенін жаса. Жігіттер арыстан, әй қайратты біздің жігіттер мұқтай.